7,8 миллиард теңге қайрат сатып алды. Мемлекетке құны осынша миллиардтың активтерін қайтарды. 2022 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін қайрат сатып алдылы мен оның сыбайластарынан тәркіленген дүние мен қаражаттың жалпы сомасы 733 миллиард теңгеге жуықтады. Оның ішінде 661 миллионнан аса ақш доллары, Аустрия, Лихтенштейн, Біріккен араб әмірліктері, Түркия және тағы басқа елдерден табылған. Ал Қазақтелекомнан қайтарылған актив құны 93 миллиард теңгеге жуықтайды. Сондай-ақ тәркіленген эксклюзивті зергерлік бұйымдардың құны 105 миллиард теңгеден асады.